Қалайсыңдар, балалар? Сәлем, пап. Салам алейкум, батя. Ей, өсіп кеттің ба, не, әкеңнің аузы? Сен жетіскеннен күліп жатсың ба? Ей, өз аузыңда нең ба? Базар жоқ, мам. Е, мынау дейтін ұрып тұр ғой. Ей, жарайды, айтайын деген, төбелестіріп үйретейін ба? Жоқ, пап, рахмет, керек емес. Бір ақ рет қой енді. Сен айбайш, пап, сен қисық екенсің ғой, натуре. Ойбай, мен нанға кеттім, 10 жылдан соң ораламын. Содан бері шатлақтар өзінің папасын көрмепті. Родной, Инстаграмға тіркел, сонда мен үйіме қайтып келемін. Мен және де інім. Мам, ұрма бауырыңды. Мынау кім? Білмеймін ешкім екен. Кімсің, е? Мен сендердің папаларыңмын, 10 жыл бұрын нанға кеткен. Сігер екен ғой, иә. Өй, қой, боқтама, нюхай бебру. Шатлақ қуады екен, иә. Мам, мен және де інім. Ей, жынды, бар, чайын сөндіре салшы. 100 теңге. Көтіңе сікейін деп пе едің 100 теңгені? Жоқ, бизнес ашайын дегенмін ғой. Уф, жарайды, өзім сөндіре саламын. Ей, Артур, басы қақпайды осы жындының. Сөндір. 100 теңге. Я не понял. Е, махаться будешь со мной до крови, до смертельно? Жоқ, 100 теңге берсең, жетеді, по идее. Жарайды, бергіші, бергіші. Е, шатлақ, не, нюхай бебру. Ых, мен және де інім. А, кім бар, кім бар, кім бар? Мен не болды сонша тартылатын? Мен бармын. Мен деген кім? Ол кім? Сенің ағаң, шатлақ. Бош, шықшы құйрығымнан, қазір боғым шығып кетеді. Бош, ей, тосып ал кішкене, тоса тұр. А, сен сонда геморрой шығып кеткен жоқ па случайно? Бош болдым. Анау қайда? Мен де болдым. Қуасың ба сен? Тут мен отырып жүрмін ғой, сен қалай кіріп барып жүрсің? Горшокқа бара салғансың ғой. Горшогың төктің ба, тым болмаса? Жоқ, беті боқ. Мен және де інім. Е, қайда баратсың, ей? Чатағың не, қайда бара жатқаныңды? Ал мен сен мамама айтамын, осыдан айтасың. А, а, не дейсің, не дейсің? Ей, кішкене ме, бір жерден қысым, сенің темекі тартатыныңды айтып беремін. Мен тартпаймын. Сонымен қайда бара жатсың? Болды, болды, қыздарға бара жатырмын. Болды, қойшы оны. Мен де барамын. Қотағым, нюхай бәрі. Капец, қыздарға барамын деп қояды ғой 12 болып. Мен және де інім. Ей, чапок, в общем, видео түсіру керек болып тұр. Сосын мен, маған компьютер керек. Е, маған не қыл дейсің? Е, бетке не болған? Шкаф түсіп кетті. Мәссаған. Е, жарайды, не болды соншама соққанына ренжіп? Бар да, компьютер салшы, бар. Жарайды, жарайды. Мама, дереу компьютер керек болып тұр. Кім, не, кім, кім сұрап жатыр? Чатлақ, чатлақ. Ей, өйтіп емес, жынды. Омай ва му шиндейру. Ойбай. Пап, үйріңді осы жолы құтқарып қалдым. Сол үшін Ютубтан 50 000 подписчик жинап қой осы аптада. Жинап айдайды. Сен подписчиктарың красавчик қой, жинап береді. Шариғат.